Bugün Kazak sport için tarihi gün. Tura 26 yıl burun Kazakistan tәуелсіз ел ретінде тұңғыш олимпиада ойындарына қатысты. 1996 жылы 19-шы шілдеде алау тұтанған Атланта олимпиадасына еліміз спорттың 15 түрінен 94 спортшы апарып, жалпы есепте 24-ші орынға ие болды. Онда жерлестеріміз 3 алтын, 3 күміс, 4 қола медаль жеңіп алған еді. Міне бүгін сол 3 алтынның бірін қанжығасына байлаған қайсар боксшы Василий Жировтың туған күні. Ол 1974 жылы 4 сәуірде Балқаш қаласында дүниеге келді. 12 жасынан бастап бокспен айналысқан бозбала жігіт 18-інде Еуропа чемпионы атанып үлгереді. Ал 22 жасында Баркер кубогын иеленіп, Атланта алтынын мойнына тағады. Бір өкініштісі, Василийге әуесқой бокста әлем чемпионатының алтыны бұйырмай кетті. 2 жылда бір рет өтетін дүниежүзілік додаға 2 рет қатысып, 3-ші орын иеленген. Даңқты боксшы әуесқой рингте 217 кездесу өткізіп, соның 207-сінде жеңіске жетті. Бір 1997 жылдан бастап толығымен кәсіпқой боксқа ауысады. Шаршалаңдағы алғашқы жекпе-жегін сол жылдың 18-ші қаңтарында өткізіп, қарсыласын нокаутпен жеңеді. Араға 3 жыл салып, IBF тұжырымдамасы бойынша кәсіпқойлар арасындағы әлем чемпионы атанады. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері, Парасат орденінің кавалері, Еуропа мен бүкіл әлемге атышулы былғары қолғап шебері қазір Америка Құрама Штаттарында тұрып жатыр. Бір сұхбатында ол алдағы уақытта елге келіп, қазақстандық боксқа қызмет ететінін айтқан еді. Бірақ қашан екені қазірге белгісіз. Бүгін бар жоғы 20 жасында әлемді мойындатып, олимп шыңын бағындырған тағы бір қазақ баласының туған күні. Даңқты боксшы Бекзат Саттарханов 1980 жылдың 4 сәуірінде Түркістан қаласында дүниеге келген. Ұлт мақтанышы 15 жасында бокс қолғабын киіп, 3 жылдан кейін халықаралық олимпиададағы бірінші жеңісіне қол жеткізеді. Яғни жастар арасындағы әлем чемпионатының күміс медалін жеңіп алады. Бекзат барлық сайыстарда жеңіс тұғырынан көріне білді. Ол Қырғызстанда өткен Азия ойындарында, Испанияда болған халықаралық жарыстарда Қазақтың көк байрағын желбіретті. Сонымен қатар, басқаламызда өткен Қазақстан-Куба кездесуінде айқын жеңіске жетіп, Чехиядағы Гран-приде жеңімпаз кубогын иеленді. Ал Мәскеу қаласындағы ТМД елдерінің біріншілігінде 4-1 жүлдені жеңіп алып, сайыстың үздік боксшысы атағын алады. Міне осылай тізбектей беруге болады. Ал мұхиттың ар жағында 4 жылда бір рет өтетін байрақты бәсекеде жеткен жетістігі өз алдына бір төбе. 5 секунд бітті. Бекзат Саттарханов олимпиада чемпионы. Міне көрдіңіздер ғой, 20 жасар жігіт алып берді. Талай жыл ұмтылған биіктікті. Бекзат 57 келіге дейінгі салмақта өнер көрсетіп, нағыз сенсация жасады. Шаршалаңда шаршауды білмейтін Бекзат Саттарханов шымшықтың тұмсығындай қысқа ғұмырында барлығы 143 жекпе-жек өткізіп, оның 138-сінде жеңіске жетті. Өкінішке қарай, бір сәтте бүкіл әлемге танылған даңқты спортшымыз 2000 жылдың 31 желтоқсанында 20 жасында өмірден озды. Сидней олимпиадасындағы жеңіс үшін Бекзат Саттархановқа бірінші дәрежелі барыс орденін табысталды. Әрі Бекзат бұл марапаттың тұңғыш иегері ретінде де тарихта қалды. Бұдан бөлек 1995 жылы дәл осы күні жүзуден Қазақстанның тұңғыш олимпиада чемпионы Дмитрий Баландин дүниеге келді. Алматы қаласының тумасы 8 жастан бастап жүзу спортымен айналысқан. Ол 2014 жылы 19 жасында оңтүстік Кореяда өткен Азия ойындарында 50, 100 және 200 метрге брас әдісімен жүзуден 3 алтын медаль алды және осы 3 қашықтықта да Азия ойындарының рекордын жаңартты. Спортшының қалық есінде қалған басты жүлдесі Рио-де Жанейрода өткен жазғы олимпиада ойындарында болды. Ол ерлер арасында 200 метрге брас әдісімен жүзуден 2:07.46 көрсеткішімен Қазақстан қоржынына алтын медаль салады. Осы жетістіктерден кейін Қазақстан құрамасы жалпы есепте 31-ші орыннан бірден 11 орынға көтерілгені.
Жарқын жетістіктер үшін Дмитрий Баландин дарын жастар сыйлығын және 2-ші дәрежелі барыс орденімен марапатталады. Бүгінде ол Қазақстандық жүзу спортының дамуына атсалысып келеді.